Мұрат Данияр кім? Өмірде қандайсыз? Өтірік айтпай қойып, көп қыдырамыз, көп ішеміз деп. Шығарылымдарыңыз қалаулым, жекпе-жек, өз ойым сияқты. Это называется вечно зеленый контент, который не привязан ко времени. Из-за этого Тухаев айтты, ойбай, извне бізді біреу қырып жатыр деп. Бірақ кім екені әлі белгісіз. Бірде-бір ой жоқ қой кім екені. Первая мысль была то, что мы будем еще больше сближаться с Россией. Ондай маңызды дүниелерді емес, біздікілер өзіне түртіп алғысы келгенді алды. Ол вообще никак не связано с образованием. Жалпы бізде Тоқаевтан басқа балама бар ма? Марғұлан Сейсенбай, Джакишев, Роман Шораев. Именно Назарбаевтың дәуірі бітті деп айтуға болады толықтай. Бірақ осы митингтер Қандар оқиғасына дейін болған митингтерден айырмашылығы бар ма? Ваким, знаешь, мен, ертең митингқа шығамын, все, давай. Назарбаев ұрлықшы, Тоқаев ұрлықшы. Баршаға сәлем, бүгін менде қонақта сіздің, біздің, яки атаның емес, жұрттың баласы Мұрат Данияр. Сәлем, достар. Қош келдіңіз Астанаға. Рахмет үлкен. Сізді өте ұзақ күттім ғой, мен үшін енді ерекше қонақ. Бір жылдай болып қалды ма күткеніңізге? Иә, жарты жыл сөйлестік біз. Әне-міне деп жүргенше енді мен Алматыға бара алмадым, сіз Астанаға келе алмадыңыз. Сонымен Мұрат, сіз соңғы уақытта, жалпы Алматыға дейін Ақтауда біраз уақыт тұрдыңыз. Иә, бір 7-8 айда Ақтауда тұрдым, иә. Мен үшін қызықты сұрақ, неге дәл осы Ақтау? Неге Ақтауға көңіліңіз? Мен ойымша негізі Қазақстанда екі ғана қала бар да, мен тұра алатын. Бірінші ол Алматы, менің өзімнің родной қалам. Екінші ол Ақтау, өйткені Ақтауда не бар, теңіз бар. Сол ең бастысы әрине теңіз. Және де Ақтауда мен Ақтауға қалай түстім? 2019 жылы Каспий Турфест деген фестиваль болған. Ақтаудың Каспийдің жағалауында 40 километр қаладан алыс жерде 3 күн бойы профессиональный сцена тұрады, бірақ 3 күн бойы палаткада ұйықтайсың. Қаланың, барлары, ресторандары бар. То есть полу дикий отдых болды. И мен сол жерге спикер болып шақырған. Мені және Алишер Елікбаевты. Сол жерге жұма күні келіп, потом воскресенье үйге қайту керек болғам негізі. Бірақ ана жердегі организаторлармен прям жақсы сөйлесіп қалып, дос болып қалдық та. Сосын сояқта 10 күн болдым. Сосын ол жерден кетіп, мен 1-2 айда кейін қайтып 1 ай болдым. Сосын осы 8 ай қалып қалдым. Ең бастысы ол өзіне қандай достарын жинап алсаң, вокруг себя. Ортан қандай болса, иә. Сосын мен кішкене Алматыдан шашып кеттім, негізі айтсам. Алматының қақ ортасында тұрып, кішкене Алматы деген қыдырыс қала ғой. Өтірік айтпай қойып, көп қыдырамыз, көп ішеміз деп. Мен үшін де Алматы тек қана шығармашыл адамдардың қаласы сияқты. Мен Астанада сол үшін жұмыс істеп жүрмін. Сол Астанаға келсең кішкене уже костюм киюге бір желание ашып кетеді, жүріп, басын көтеріп. Сол Ақтауға қайтатын ойым бар негізі. Мен жазда 1-2 ай Ақтауда тұрып тұрам. Жақсы, керемет. Яғни қала өте ұнады. Бірақ Ақтаудың ең басты минусы Ақтауда ағаш жоқ қой. И көктемде, мысалы, сен көктем келгенін көре алмай қаласың да, өз көзіңмен. Алматының көктемі деген енді ерекше ғой да, ты видишь, как вот зарождается природа, обратно жизнь. Ақтауда просто резко жылы болып кетеді и все. Ал кейін Алматыға қайтуға не себеп болды? Алматыға, я жұмыс, өйткені Ақтау регион болғандықтан, ояқты аз іс-қимыл болып жатады да. Даму қатты жүрмейді, даму жоқ, сондықтан Алматыға қайтуға мәжбүр болдым. Мен жұмыс үшін негізі. Ал негізі біз білмейтін жұрттың баласы емес, Мұрат Данияр кім? Өмірде қандайсыз? Мұрат Данияр ма? Өмірде не істеймін деген ба? Негізі менің Инстаграм парақшам, Ютубтағы арнам кішкене дұрыс емес картинка береді да мен туралы. Адамдар мені бір тым... Наверное, люди думают, что я вот максимально серьезный человек, да, то есть сижу, думаю про политику. Нет, я такой же обычный пацан, люблю погулять, люблю с друзьями проводить время, люблю играть в PlayStation, люблю иногда ходить в горы. Вот. Я вообще очень веселый парень. Я очень люблю шутить. Бірақ ютубта ол көрінбейді.
ютубта көрінбейді, да, бірақ ютубта арасында у меня юмор ситуативный получается. То есть я не могу его придумывать и писать. У меня юмор на месте рождается. Вот. Ал отбасыңызға келсек, үйде қанша баласыз? Отбасы төртеуміз. Мен ағам бар 92 жылғы, мен 96 жылғымын. Және інім бар 2000 жылғы. Және біздің қарындасымыз бар. Ол 2011 жылғы. Кішкентай. Да, сонда үшеуміздің арамыз 4 жылдан болып тұрса, сонда 11 жылдан кейін біздің принцесса келді дүниеге. Ал жеке өміріңізге қатысты бір сұрақ. Жүрегіңіз бос па, қызыңыз бар ма? Жүрегім қазір бос. Қыздар құлақтарын алтын сырға. Бірақ ол менде көп емес енді. У меня были серьезные отношения. Я встречался с девушкой 5 лет. Я встречался с одной девушкой год. С другой девушкой я встречался тоже где-то год. И я со всеми вместе с ними жил, по идее. Вообще менде 5 жылдық қарым-қатынас? Иә, 5 жылдық қарым-қатынас болған кезде мен ойымша мен, по идее, бракта болған сияқты болдым да. Так что мен уже разведенка, я, по идее. Так, сіз университетте оқып жүргенде негізі қай мамандықта оқыдыңыз? Халықаралық қатынастар. Яғни елдің мүддесін шетелде қорғаймын, яғни Қазақстанның мүддесін қорғаймын деп бардыңыз ғой. Иә, әскери атташе болатын ойым болған, өйткені мен военный кафедраны бітіргенмін. Мен лейтенант в запасе, военный переводчик, второе образование. Бірақ неге ютубқа кеттіңіз? Қандай шешім? Не себеп болды, не түрткі болды? Мен негізі бірінші курста Назарбаевтың фанаты болатын, шынымды айтайын. 18 жасқа толғанда мен сайлау болған кезде, ең бірінші сайлауымда Назарбаевқа берген өз даусымды. Құдай кешірер енді. Білместіктен жасай қалдым. Кешірер енді білмедім енді. Қандай адам екенін білмедім, өкінішке орай. Сосын кішкене кітап оқи бастап, саясаттың қандай екенін біле бастап, екінші курс, үшінші курста мен уже ойым оппозицияға қарай кетіп қалды. То есть мен толықтай келіспеймін. Біздің мемлекеттің басқарушыларымен, біздің мемлекеттің шалдармен, коммунистермен шал кетсе де, бірақ бір шал кетсе де, бірақ қалған шалдар отыр ғой. Содан кейін, бірақ мен өз өмірімді в любом случае бір саясатпен байланыстырым келді. И солай ютубта кішкене өз ойымды айтып, бір өз пайдамды тигізгім келді осы біздің Қазақстан халқына. Тиіп жатқан да шығар? Тиіп жатқан шығар, иә. Мен ойлаймын, тиіп жатыр деп. Ал негізі 2017-де бастадыңыз ғой? 2017. Сол жылдары саяси блогерлер ютубта аз болды. Тіпті қателеспесем, мүмкін жалғыз болған шығарсыз, иә? Біз Дима за нами в живелих бар ғой? Орыс тілді. Иә, сонымен бірге бір уақытта бастадық деп айтсақ болады. Өйткені менің арнам қыркүйекте басталса, оныкі бір тамызда ма, сондай да бастадық. Бірге бастадық, иә. Сол кезде, мысалы, саясат туралы айту бәріне қорқынышты болатын. Назарбаев тұрғызат айтсаң, ойбай, бәрі қорқып. Қазір, мысалы, особенно қаңтардан кейін болған жағдайдан кейін, сейчас любой второй может сказать, что Назарбаев вор. Сонымен YouTube аштыңыз, каналдың негізгі мақсаты қандай болды? Негізгі мақсат мен Қазақстан жастарын саясатқа қызығушылығын көбейткім келді. Вот недавно была ситуация, короче, я всегда думал, что я этой цели достиг. То, что я немного популяризировал политику среди молодежи. Но я глубоко ошибся, потому что мы были в баре, мы обсуждали назначение нового акима Досаева в Алмате с другом. И он говорит, давай сейчас сделаем эксперимент, опросим 100 человек в баре и спросим у них, знают ли они, кто аким. Мы опросили 60 человек, и 100% знают только 5%. 95% им абсолютно наплевать. Тогда я понял что, оказывается, моя миссия, она далеко не закончена. Молодежи также абсолютно наплевать на то, что происходит в стране. Мүмкін әлі бастапқы этапта шығар. Ақырындап біздің жастар оған келетін шығар деген үміттеміз енді. Келетін шығар, бірақ бізде бүкіл жас молодежную политику уничтожили в нашей стране. То есть целенаправленно были предприняты шаги, чтобы молодежь не интересовалась политикой. И они молодцы, добились. Красавчики. Ал негізі сізде алдыңғы ең бастапқы шығарылымдарыңыз қалаулым,
жекпе-жек, өз ойым сияқты бағдарламаларға шолу болды. Иә. Сіз басында жаңа айттыңыз, жастарды саясатқа тарту деп. Негізгі мақсат басында сол болды ма, әлде осы шығарылымдардан кейін үлкен аудитория жиналды ғой? Сол аудитория келгеннен кейін ой келді ма? Жоқ, ең басынан болды ондай мақсат. Өйткені жаңағы жұлдыз жекпе-жек, қаулым дегендерге обзор көп аудитория алып келді деп айта алмаймын. Бір аудиторияның бір 10-15% шығар максимум солардың арқасынан келген. Қалған бәрі сол жаңалықтар. Қаралым көп боласын ойладым мен, енді аудитория сол жақтан келген шығар. Қаралым ол неге көп дейсіз ғой? Өйткені это называется вечно зеленый контент, который не привязан ко времени, не привязан как к ситуации. Өйткені қазір де айына бір 10 000 адам көріп тұрады ол видеоларды, әр видеосын. Және біздің адамдарға, жалпы біздің қоғамға ондай тақырыптар өте қызық. Қалалым сияқты, тұрмыстық, шоу-бизнес, саясаттан қарағанда өте қызық қой. Но я думаю, обычно эти обзоры смотрят люди, которые не смотрят «Халалым» и не смотрят «Желтый жекпе-жек» и так далее. То есть это тоже, с одной стороны, выстрел в воздух, потому что эти обзоры же должны попадать той аудитории, которую смотришь, чтобы они поняли, что они смотрят какой-то шлак, да? А получается, да, мына жердегі просто қарамайтын адамдар соны обзорды қарап, мынау жаман екен ғой деп. Тоже бессмысленная затея немного. Но сейчас обзоры вернутся, я думаю, потому что надо чуть-чуть разбавить контент, чуть-чуть, чтобы юмора было. Достар, бұл негізі мен өмірімдегі бірінші рет қазақ тіліне беріп тұрған сұхбатым деп айтсам болады. Айтпақшы болса, қазақ тілге көшсек. Сіз қазақ тілінде бір канал аштыңыз ғой? Бірнеше видео салдыңыз, бірақ қазір олар жоқ. Бір видео салдым. Бір видео. Қазір бір проект дайындалып келе жатыр, мен қазақ тілінде бір 10 видео шығарам. Ол 10 видео саясатпен байланысты, бірақ біздің Қазақстанмен байланысты емес, да? Андай более образовательный контент для того, чтобы грамотно его сделать, добавить motion графику, чтобы люди смотрели и кайфовали. Жасөспірімдер тартылатын шығар. Я сол үшін ол жасөспірімдер. Өйткені ондай политический видео жасаған кезде, мысалы, там Назарбаев бір зат жасады, ұрлады десең, аудиторияның жасы көбейіп кетеді, да? Мысалы, менде аудитория 18-35. Ең бастысы 18-24. Қатты бір саяси видео болып кетсе, там 35 плюс көріп кетеді. Мысалы, 35 плюс көрген мүлдем қажет жоқ. Уже сіздер маған қызық емессіздер, давайте. Қазір отписка болып кетті. Сіздердің дәуірлеріңіз бітті деп. Жалпы қазақ тілді YouTube әлі де дамиды. Сіз осы бос алаңды алғыңыз келе ме, немесе тілді дамыту мақсатында жасап жатсыз ба? Тіл дамыту деген мен ойымша уже ондай проблема жоқ. Өйткені бұрында комментарийлер болатын еді, қазақша сөйле, қазақша жаз, анау-мынау деген. Мен де ойлайтын, қазақ тілі қазір жоқ болып кетіп бара жатыр, проблемасы бар. Но на самом деле это вообще не так, потому что мы посмотрим сейчас на YouTube казахоязычный. Там своего контента достаточно. Казахоязычный сегмент интернета развивается сам по себе, русскоязычный сам по себе развивается. Просто русскоязычный в некоторых моментах доминирует из-за того, что в Алмате находится и типа творческая, да, молодежь делает на русском языке. Но в любом случае қазақ тілі вообще өз жолымен кетіп бара жатыр. Нормально, оған тиіспесең де өзі дамай береді. И цель, конечно, для того, чтобы захватить казахоязычную аудиторию. Да, өйткені русскоязычный рынок, он маленький, в Казахстане. Конечно, в мире там сколько, говорят, людей, больше 150, 180 миллионов, 200 миллионов человек. А так қазақ тілінде жасау керек, я. Ал латын қарпіне көзқарасыңыз қандай? Оқу жеңіл ме сіз үшін, мысалы, көрген кезде? Иә, мен меломанда бірінші кітаптар шыққан кезде бірінші кітабын алып, қандай кітап болып еді? Краткая история человечества. Соны қазақ тіліне аударған латын версиясына. Соны оқыдым. Бір 2-3 минуттан кейін көзің үйреніп кетеді. Оқуға болады. Ағылшынша білсең үйреніп кетеді. Вообще я поддерживаю переход на латиницу. Во-первых, это информационно мы немного уходим от Российской Федерации, мы же сильно зависим. У меня есть ролики про это. То, что именно основная часть это для того, чтобы вот сохранить нашу идентичность и кириллицадан бас тарту. Бірақ соңғы кезде мен уже ойлап жатырмын, короче, то, что соңғы апталар ойлап жүрмін да, мысалы бізге осы
национальный идентичность керек пе? Мысалы, бізге салт дәстүр керек пе? Қазақ деген керек пе? Өйткені 200-300 жылдан кейін по-любому глобализация уже свое заберет. Уже границы будут стерты, люди будут говорить, не знаю, на английском языке все. Өйткені өзі көріп тұрсыз, мен қазір мысалы билет алып бір жерге ұшып кете аламын. И спокойно сол жерде өмір сүріп жүре аламын. Дұрыс па? Дұрыс. Сондықтан у нас же не сформирована национальная идентичность, по сути. Все еще вопросы есть. Қазақ деген кім, не істейміз, что будем делать в будущем. И сол сұрақтар, по сути, они немного, мне кажется, мешают нам посмотреть на картину мира как-то вот трезво. Өйткені это же базовый уровень понятия, да, то есть культура, давайте сохраним культуру, давайте сохраним язык, а там уже, извините меня, большие державы космос осваивают. А біз әлі сол культураны løсеміз. Қазақ деген кім дегенде жүрміз. Бірақ, может быть, через полгода я опять начну думать, что, мен қазақ. Қой қазақша сөйлейді. Вот у меня, короче, в голове очень много диссонанса творится, потому что нам государство не дает тоже разобраться, не дает выбрать направление. И когда ты задумываешься о том, что происходит вокруг тебя, ты очень часто меняешь свое мнение. Yeah. Да. Вот до недавнего времени я понял то, что я подвергся госпропаганде. То есть я тоже надел розовые очки, тоже начал верить в новый Казахстан, алға деп, потом просто ойлап көрдім да, бүйтіп. Қазір көріп жатыр ғой, Инстаграмда, Телеграмда көптеген видеолар, суреттер адамдарды қинап, ұрып жатқан. Соның бәрін ойлайсың, и просто я понимаю то, что у нас просто повторился, короче, белорусский сценарий. Когда вот там тоже людей пытали, людей били, людей запугали, и сейчас там Лукашенко, короче, кайфует. И просто мен түсінбеймін да, как можно вот 30 жыл бойы, 20 жыл бойы қисық жұмыс істеген мысалы партия, қалай бір айдың ішінде, 2 айдың ішінде, 3 айдың ішінде бір өзгеріп кетеді. Адам өзгеріп алады, бірақ система өзгермейді. Уақыт керек. Иә, система өзгеру үшін өте көп уақыт керек. Енді қаңтар оқиғасына келдік қой. Кешіріңіз. Қаңтар оқиғасына келдік қой. Жалпы бұл оқиға бәріміздің қабырғамызда қайыстырды, әлі де біз одан еш жиып үлгердік деп айта алмаймыз. Осы болған сценарийді екеуміз қазір осы жерде талқылап көрейікші. Мысалы, биліктің жасаған шешімдері, қабылдаған шешімдерін қаншалықты бағалай аламыз екеуміз осы жерде отырып? Биліктің қабылдаған шешімдері. Но я вот всегда говорил своим друзьям то, что, госпропаганда отлично сработала, молодцы. То есть они сразу же начали делать акцент на мародерстве, на том, что там грабят, разрушают прекрасный город Алматы. Давайте, короче, объединяйтесь, там Тухаев, Супермен сияқты. Я вас спасу, ребята. Но потом уляду, да, потом я подумал, а почему госпропаганда хорошо сработала? Только из-за того, что они отключили все возможные источники информации, кроме своего. Да, если бы там работал бы интернет, то госпропаганда там, она бы, да, потерпела бы крах. А так, конечно, когда ты можешь отключить интернет, отключить другие телеканалы и оставить там Хабар 24 и Тенгринюс, чтобы работал без интернета, конечно, ты будешь прав в любом случае. Даже я, который человек, там, думающий то, что у меня там развито критическое мышление, да, там, оппозиционный взгляд, даже я подвергся этой госпропаганде. Мен де Атамекенді күні бойы қарап отырдым. Атамекен Хабар 24. Кәдімгідей сеніп отырмын енді басында. Сол ғой, Алматыда тұрмайтын адамдардың бәрі ойлап жүр, Алматы быт-шыт шықты деп ше. Иә. Все там, все разграблено. Адамдар бүйтіп баррикадалардың арасында жүр деп. Нет, не было такого. Потому что, понятно то, что тебе показывают репортаж по телевизору, 2-минутный. Из этих 2 минут просто берут кадры, где вот разграбленные банкоматы, магазины, сгоревший акимат и так далее. Но это даже не 1% города. Даже 0,1 емес анау. Бізге масштабты көрінді ол. Өйткені мен тіпті Астанадағы ситуацияны көрген жоқпын. Өйткені мен ауылда жаттым, Павлодарда, алыста. Теледидардан байқағанымыз бойынша енді Алматыда сондай жағдай деп ойладық. Қатты қиын. Айттым ғой, 8 қаңтар күні біз досымыз екеуміз
или 8-9 ма досымыз екеуміз алаңға барып қайттық, сол площадьқа көріп. Полицейскийлер тұр уже машиналарды, жанған машиналарды алып, эвакуаторлар алып кетіп жатты. Сосын барып кофейне барып кофе ішіп отырдық, бүйтіп завтрак жеп. Мен айналама қарап отырмын да, адамдардың бәрі сидят спокойно. Күнделікті тұрмыс ештеңе болмағандай. Ештеңе өзгерген жоқ. Бірақ 11 сағат 21 қаңтарға дейін ба, 19-ына дейін ба, комендантский час болды ғой. Комендантский часта бірақ 11-де бір машина жоқ табылды. Мен бір рет қалып қала жаздадым солай, қорқып. Еще таксида отырасың, радиода андай максимально бір советский голос нашли, типа Алматыда лаңкестікке қарсы операция жүріп жатыр деп. И каждый 30 минут сайын сол информацияны беріп тұрады. Телевизорда трансляция өшеді, и сразу начинается вот опять террористическая операция. Комендантский часқа там 1 сағат 30 минут қалған кезде сирена, которая внушает только страх в тебя. Молодцы, вот это вот. Ол енді кейін болған, ал 4 күнін сіз алаңда болдыңыз ғой? 4 күн алаңда болдым, иә. Сіз белсенділермен бірге халықты үгіттеген жандардың бірісіз, бірақ бүлік басталғанға дейін. Жоқ, мен халықты шақырған жоқ митингке. Шақырған жоқсыз. Шақырған жоқ. Мен сұрап түсіндім, мен қазір халық бір сөз айтсам, митингке келіңдер десем, мен неме келеді қонаққа. Сондықтан айтқан жоқ, мен әшейін өз атымнан да, это моя гражданская позиция деп, сэндвич жеп, шығып, қарап. Бірақ білмеймін, байқадыңыз ба жоқ па, кейбір белсенділер, мысалы мен Оян Қазақстанды қараймын, оның ішінде Сүйінбике Сүлейменова өзінің телеграм каналында осындай хабарламалар қалдырды. Қазақстан үкіметінің қолындағы қанды жуу мүмкін емес. Elysium живи Беларусь өлеңі бар ғой, соны салды. Осы тәсілдер меніңше енді, білмеймін, американдық саясаттанушы Джин Шарптың жазған түрлі түсті революциялардың оқиғасы бар ғой, оқылығы. Соның тәсілдері арқылы жасалған сияқты болып көрінді. Солай ойламайсыз ба? Соған көзқарасыңыз қандай? Қаңтарда болған оқиғалар ма? Қаңтарда болған. Ал сіз маған айтып беріңізші, қандай? Мысалы қараңыз, Сүйінбике былай жазды телеграмда. 4 қаңтар күні ол жұртты Әуезов атындағы ма? Театр ма? Жоқ, театр емес. Әуезов ауданының ішкі істер департаментінің ғимаратының алдына шақырды. Жиналыңдар осы жерге деп. Өйткені Оян Қазақстанның басқа белсенділерін ұстап алды ғой. Олар всегда так делают. Солай жазды. Одан кейін оларға телеграмға не жібердім? Чат. Қай жерде кім жиналады, қай қалада белсенділер қай жерде жиналамыз деген сияқты. Ол телеграм бот сияқты ма, бір чат көрдім мен әйтеуір. Содан кейін ол осы сөзді жазды, міне Қазақстан үкіметінің қолындағы қанды жуу мүмкін емес, ол 5 қаңтарда. Сосын Живем Беларусь өлеңін салды да, бұл бізге дәл бүгін сәйкес келіп тұрған ән деп жазды. Осы іс-әрекеттерің қалай бағалайсыз? Сонда у вас есть мнение, то, что они там сидят на госгрант, на западных грантах? Ондай деп ойламаймын, просто мен мысалы Беларусьта болған оқиға кезінде Лукашенко жазды. Обшарпанная методичка шарпы әдісі бойынша біздің халық көтеріліс бастады деп. Қақтығыстар артынан кетті деп. Бізде де сондай сценарий болды деп ойламайсыз ба? Қандай сондай сценарий? Біздің халық мал болып өмір сүріп жүрген кезде? Нет, конечно. То есть у нас очень глубокие социальные, экономические проблемы. И этот митинг, он должен был быть по-любому. То есть это невозможно уже жить на такой... Халық шыдамай шықты. Бірақ артынан, мысалы, бізде бірнеше теория бар ғой қазіргі күнде. Масимовтың командасы жасаған акт, немесе салафилердің жасаған террористік актісі, не болмаса Тоқаевтың жасаған ісі, яғни билікті қайта құрғысы келді деген. Короче, когда во время митингов я придерживался сценарию тому, что это началась клановая война. Типа Назарбаев пен Тоқаевтың екеуінің арасында қақтығыс, Тоқаев билікке келді. Өйткені 4 қаңтар күні біз алаңда болған кезде өте көп полиция болды, өте көп ОМОН, СОБР бәрі болды. 5 январь күні мен уже 2-ші күні алаң келген кезде ешкім болған жоқ. Бірде-бір полицейский болған жоқ. Сол кезде сондай ойлар келді негізі. Бірақ көріп тұрғаныңыздай бізге қазір ешқандай ақпарат беріп тұрған жоқ қой. Бермейді ол ақпаратты. Міне, күні кеше ма, бүгін бе телеграмда оқыдым. Наурыз айында президент жолдау болады. Сол жолдауда ол алдын ала тергеудің нәтижелерін айтады деді. Сенесіз бе? Бізге барлық шындықты айта ма, әлде бірдеңе жасырып қала ма?
Әрине жасырады. Енді біздің, если знать нашу власть, конечно же, они будут скрывать, они как-то грамотно все преподнесут, то, что аузын аңқитып ашып отқандар сеніп, дұрыс алға барайық деген сияқты. Өйткені, ну, самые главные моменты того, что наше государство сильно прям ударило лицом в грязь, это вот Джермамый террорист, плюс еще бейшара кыргызский музыкант пород джазовый. Сейчас он, кстати говоря, уже выступает открыто, уже дает комментарии, то, что его там жестко пытали, его заставили все это сказать, и он сейчас уже говорит правду, да, то, что... Енді арада уақыт салғаннан кейін ол өзінің шындығын енді айтып жатыр. С одной стороны, конечно, можно понять нашу власть, Джермамый террорист. Мысалы, айтты ғой, екі адамның басын шауып тастады деп. Недавно была информация, то, что задали вопрос, не помню кому, и сказали, да, случаи были, то, что голову отрубали, но не в Алмате деп. В Алмате такого не было деп. Бірақ алдындағы информация бойынша Алматыда әскери адам дер деді ол. Иә. Сол айтып тұр бізге, Джермамый террорист, екі адамның басы шауылды, потом что было еще устрашающее. Короче, все это можно понять с одной стороны, потому что власть понимала, то, что все выходит из-под контроля, ситуация выходит из-под контроля, и единственный сейчас способ удержать власть – это страх. Страх же всегда работает. С одной стороны, их понять можно. Ал шешілген қадамдар, жасалған қадамдар бойынша, мысалы ОДКБ. ОДКБ келді елге. Біздің халық жалпы оның мақсаты мен міндетін түсінбейді. Алдында ешкім білген де жоқ ондай ұйымда біз мүшелік екенімізді. Жалпы ол ұйымның негізгі міндеті және мақсаты мүше еткен елдердің ішінде қақтығыстар болса. Ну, я про ОДКБ знаю, потому что я же международник по образованию. Міне, сіз білесіз, бірақ бізде көп білмейді ғой елде. Но это фейковая организация, это факт, что у ОДКБ нет никакой силы, по сути. Но у ОДКБ главная миссия – это защищать государство-члена от вторжения извне. Из-за этого Тухай Файтобзи, ойбай, извне бізді біреу қырып жатыр деп. Бірақ кім екені әлі белгісіз. Бірде-бір ой жоқ қой кім екені. Кто извне, скажите мне? Американцы? Зачем американцам сюда вторгаться, когда у них здесь есть весь Тенгиз, короче, под ними лежит? Тут американского бизнеса просто вот так. Бірақ біздің халық, мысалы, ОДКБ-ні түсінген жоқ не үшін келген. Олар келді, қалай келді, солай кетті. Сізде қандай сезім болды? Мысалы, ең бірінші ойыңызға не келді, ОДКБ келді деген кезде? Первая мысль была то, что мы будем еще больше сближаться с Россией. Чего я не хочу. Я не буду скрывать то, что у меня западные ценности, я прозападный человек. Если мне скажут, Мурат, пожалуйста, выбери, в какой ты хочешь путь, чтобы Казахстан развивался. Прозападный, где там демократия, ну, конечно, ее тоже можно с разных сторон посмотреть. В любом случае, права человека, работающие институты или Россия, которая ненавидит весь мир. Потому что понятно то, что любой адекватный человек выберет западные ценности. Да. И сейчас трактовка Токаева о том, что там өз жолдауларында особенно благодарит Путина, там, хочет, например, открыть именно российские, представительские российских вузов и хочет отправлять по Балашаху именно в Россию, мне это не нравится абсолютно. Бұл жерде айтпақшы жоғары оқу орындарының филиалын ашу бойынша мен де келіспеймін. Маған бұл идея мүлдем ұнамайды. Біздің жоғары оқу орындарды жөндеп алсын, одан кейін ғана кіргізсін. Бізде өзімізде проблема жетіп жатыр ғой, бізде қаншама вуз бар. Мысалы, мен павлодарлық вуздардың ішінде проблема көп деп айта аламын. Мен қолдаймын. Өйткені оны бір-екі айдың ішінде, бір-екі жылдың ішінде өзгерту мүмкін емес. Өйткені ол жерде жұмыс істеп жатқан адамдардың бәрі сол системада жұмыс істеп келе жатқан адамдар ғой. А мына жерде мысалы Петропавловскта Қозыбаев атындағы университетті Аризона университетіне беріп жатыр мысалы. Мен оны қолдаймын 100%. Бірақ біздің кішкене маңдайы тар ата-аналар петиция жасап, соған қарсы шықты. Өйткені Аризона университеті ақш-та ЛГБТ-ні қолдайды екен. ЛГБТ-ні маған қатысы қанша? Мен неге қарсымын? Өйткені, мысалы қараңыз, бізде Назарбаев университет бар. Назарбаев университет шынымен мықты адамдарды дайындайды. Назарбаев университетінің ішінде ЛГБТ сообщество бар, мысалы, да? Сол ата-аналардан, еще это не просто ата-аналар, это союз родителей Казахстана, которые выступили против этой инициативы, но они не сказали о том, что Аризонский университет
в год тратит 761 миллионов долларов на разные исследования. Аризонский университет №1 по изучению космоса, по астрологии, по астрофизике. В их в обсерватории сейчас создается самый большой современный телескоп, да, который будет в 40 раз мощнее ныне существующих, короче. То, что они там, вот недавно новость была, 7 миллионов долларов выделили для изучения рака кожи. То есть этот университет, который работает, там есть нобелевские лауреаты, которые профессора. Понятно то, что Казахстанға олар келмейді, но хотя бы если часть этой энергетики придет, это же просто вот 761 миллион долларов құртады жылына. Они стоят на передовой, просто человечество решает какие-то проблемы. Ақша құртып іздеп. Бірақ ондай маңызды дүниелерді емес, біздікілер өзіне түртіп алғысы келгенді алды. Ол вообще никак не связано с образованием еще, в первую очередь. И вообще, кто сказал то, что они сразу придут и скажут: так, детилер, бүгін біз еркек пен еркектің қарым-қатынасы туралы сөйлейміз деп. Физика сабағында, да? Сол кезде ойлайсың, конечно, сол кезде задумываешься, блин, может быть, в натуре наш народ заслуживает того правительства, которое они есть. Но когда ты на все эти кейсы смотришь, опять-таки, всегда конечная точка виноватого уходит в государство. Да, потому что вы же образовываете людей. Это же все, мы же продукт, вот ваш продукт. Не, әрине. Осы қаңтар оқиғасынан бері бізде көп үлкен өзгерістер болып жатыр, кадрлық өзгерістер. Бір шалдар кетті, орнына жаңа есімдер келді, бірақ ескі ұмыт болған есімдер де қайта келіп жатыр. Бұл өзгерістер бізге не келеді? Жалпы біз одан не күтуіміз керек? Я лично ничего не жду. То есть человек, который работал в команде Назарбаева, да. Ну, то есть это очень странно. Даже когда ты думаешь про это, в голове нестыковка идет. Как вы можете построить новый Казахстан, когда вы до этого вы что строили, по идее? То есть 30 лет. Короче, я не знаю, у меня сейчас, когда мы записываем это интервью, очень депрессивное состояние в плане того, что происходит в стране. Я на все это смотрю и... Көңілің қалады. Да. Көпшілікте солай сияқты. Я уже не знаю, что. Бірақ бір жағынан қарасақ, кадрлар жетіспеушілігі деп жатыр ғой. Оған сенеміз бе? Бізде кадрлар жетіспеушілігі емес, бізде саяси партиялардың жетіспеушілігі негізі. Бірақ қазір көріп тұрмыз, то что мысалы кеше Санжар Боқаев өзінің диджитал партиясын, намыс партиясын регистрация беремін деп айтты. Мысалы Марғұлан Сейсенбай, Джакишев, Арман Шораев, тағы да көбі құрып. Да, олардың бәрі жаңа Қазақстан или жаңа ел деген общественное объединение құрды. Да, они, получается, выпустили свой манифест, в телеграм-канал выложили и сделали опрос, поддерживаете ли это или нет. Вот. Сейчас, как я в своем выпуске говорил, у Токаева одна цель — это вот создать новые политические партии, какой-то конкурентоспособность, чтобы новые лица появились. И я понимаю, что сейчас, опять-таки, вот я говорю о том, что ничего не изменится, да, немного депрессивно, но с одной стороны нету людей, по идее, нет политических партий, ничего нет. И у Токаева, если он по-настоящему наш президент, он должен вот сейчас делать политические реформы. Саяси реформа демекші, және біз айтатымыз ғой, саяси партиялар жоқ. Міне, 1 наурызда Нұр Отанның съезі өтеді кезектен тыс. Нені күтеміз? Ребрендинг бола ма? Жалпы Нұр Отанның болашағы бар ма? Ол бізге керек па партия, немесе оны таратып тастаған жөн ба? Мүмкін бірнеше одан партия жасаса қалай болады? Нұр Отан, менің ойымша, мүлде болашағы жоқ. Болашағы жоқ для людей, которые следят за политикой, которые вот интересуются, а для людей, которые аполитичны, в принципе, если сделать такой быстрый ребрендинг, там, поменять Нұр Отан на, не знаю, там... Просто Отан? Алға Қазақстан, мысалы, Алға Қазақстан или Жаңа Казахстан десе, ол өзгереді. По идее, ребрендинг работает очень сильно, это будет работать на молодое поколение, которое растет. Я бы ребрендинг сделал бы по-любому. Плюс еще Жас Отан ребрендинг жасаушы едім.
Жас отан меніңше жастарды партияның ішіне қосып, Жас отан деген қанатты мүлдем алып тастау керек. Жас отан — это вообще организация, которая виновата в том, что молодежь аполитична. Они не учат молодежь интересоваться политикой. Они просто своих зомбарей, короче, воспитывают. Не, мына жерге лайк басып жібер, мына жерге кел, мына жерге волонтер болып мына жерге келесің деп солай не істейді. Сондай өкінішке орай жағдай. Енді көреміз, 1 наурызда съезд болады. Қандай шешім қабылдайтынын көреміз. Жалпы бізде өткен жылдан бері ауылдық әкімдерді таңдау басталды. Сайлау. Оған көзқарасыңыз қандай? Трактовка того, что у нас же государство всегда говорит, Назарбаев, Токаев, все говорят, что наш народ еще не готов к демократии. Мы будем постепенно к ней приходить. Это очень тупо, по моему мнению. Потому что они, как біздің ата-аналарымыз сияқты ше бүйтіп, так, сен дайын емессің, саған тағы бір, сен дайын болған кезде, мы тебе разрешим голосовать. А сейчас, пока ты не готов, давай пока ауылдың әкімдерін таңдауға мүмкіндік береміз. Мүмкіндік береміз деп. Но с одной стороны, вот, например, Кыргызстан. Да, мы видим то, что там, конечно, есть огромные проблемы, но там существуют настоящие демократические выборы. И мы видим то, что кыргызский народ, он выбирает и ошибается. Потом выбирает, ошибается, но на ошибках учатся. А как мы, народ Казахстана, не ошибаясь, можем вот в один момент так, о, демократия мынау екен ғой, елу жылдан кейін. Біз дайынбыз, можно нам акима выбрать, пожалуйста, города? Это очень тупо, я не знаю. И когда нам не дают шанса выбирать, когда не дают шанса ошибаться. Енді міне қараңыз, ауылдықтарды өткен жыл таңдадық, сайладық, мүмкін, білмеймін, мен сайлауға барған жоқпын. Ал кеше Тоқаев интервьюда айтты, 2024 жылы аудан әкімдерін таңдаймыз деді. Кейін қала, облыс әкімдерін таңдауға, яғни біз жетеміз алдағы уақытта. Әлде сенімсіз? Мне кажется, они абсолютно не с той стороны начали. Ауылда, мысалы, в ауле прошли выборы. И чё? Ну, то есть, и чё реально? Казахстанцы стали больше интересоваться политикой. Они стали более демократичными. Нет. В первую очередь надо было сделать реально, по факту, выборы акима в городе Алматы. Самый протестный город, самый активный город. И вот тогда на весь Казахстан вот, идеи демократии, идеи выборности, они просто вот сами по себе дошли бы, потому что это была бы информационная бомба. И вот тогда уже можно говорить, так, окей, вот мы видите, мы провели выборы, теперь начинаем, не знаю, с низов как-то по-другому понять. А мынау ауылдан бастағаны, я не знаю. Ал неге Алматы? Неге Алматы бастау керек? Мүмкін мен Астананы әкім таңдағым келетін шығар. Ну, Астана административно тут тяжеловато будет, потому что тут, опять-таки, когда народ выбирает акима, аким подчиняется народу. А когда акима ставит президент, аким подчиняется президенту. А если в Астане, например, сделать выборы, да, в наших влажных мечтах, то это будет уже немного противостояние между акимом и президентом. Ну, немного там в нормальной стране, где есть, вот, работает закон, то есть аким тоже может высказывать свои претензии президенту, потому что его выбрал народ, и он будет следовать. А бізде айта алмайды дейсіз ғой? Конечно, айта алмайды, өйткені сен Тоқаев қойып тұр ғой, мысалы. Жоқ, егер халық таңдаса ше. Әлде ондай адам бізде жоқ па? Адам табылады по-любому. Если мүмкіндік болса, адам табылады. Мысалы, сіз қазіргі Алматының әкімі Досаевқа қарсы петиция қол қойдыңыз ба? Иә. Ал сіздің ойыңызша, міне, сіз кімді таңдар едіңіз? Топ 2 кандидатты айта аласыз ба? Мен кандидаттарды айта алмаймын, өйткені біздің кандидаттар, они адекватный человек с мозгами, он понимает то, что, блин, если я сейчас буду идти в политику, то у меня, не знаю, отберут бизнес, либо у меня начнутся какие-то проблемы, и они занимаются просто вот бизнесом, либо общественной деятельностью и так далее. Они политически неактивны. И вот когда, если бы была бы настоящая ситуация, когда вот демократия восторжествует, будут выборы, они все вылезут из своих нор. Бизнес дейсіз ғой, бізде жалпы бизнес ірі компаниялардың бәрі
үкіметке, билікке байланысты ғой. Үлкен байланыс бар. Жалпы бизнестегі адамдардың билікке келгені дұрыс шығар, қалай ойлайсыз? Да, почему нет? Вообще надо убирать в законе то, что обязательно 5 лет ты должен отработать на госслужбе. Мысалы, президент получил, сколько ты там? 10-15 жыл жұмыс істеу госслужбу. Понятно, что если ты работаешь на госслужбе, то ты чисто будешь рабом этой госслужбы. По идее, бизнес и государство, они не сильно отличаются друг от друга. Там такая же система администрирования, также делегирование процесса. Сол себепті басқаруды білетін адам? Адамды басқару білетін адам, который четко понимает процессы, умеет делегировать, знает, как работают деньги, как работают финансы, знает законы. Почему нет? Почему нет? Ну, сам вот Трамп стал президентом Штатов. Конечно, удивительная ситуация была, но ничего, нормально. Бір срок отырып шықты. Америка не развалилась, как мы видим. Ал енді президенттің сайлауына келсек. Егер биыл кезектен тыс президенттің сайлауы болса, сіз кімге дауыс бересіз? Жалпы бізде Тоқаевтан басқа балама бар ма? Мысалы қараңыз, 2019 жылы, енді есіңізде ғой қандай сайлау өтті? Өте күмәнді. Тоқаевты ешкім ол кезде қолдаған жоқ. Ал қазір мысалы осы қанша болды? 4-ші жыл кетті ма? 3-ші жыл кетті. 3 жылдың ішінде Тоқаев біршама енді нәрселер жасады. Адамдардың көзқарасы бойынша енді қазір байқалып жатыр. Мысалы, даже қаңтар оқиғасынан кейін Нұр Отанды өзіне алғанын, сосын бірінші үндеуінде Назарбаевқа сөз тигізгенін, одан кейін қауіпсіздік комитетін өзі басқарып алғанын қарағанда, мысалы, дәл қазіргі сәтте бізде сайлау болса, халық Тоқаевты қолдай ма, қалай ойлайсыз? Қолдайды. 100% қолдайды. Даже если сделать настоящие выборы, Тоқаев победит. Мен де солай ойлаймын. Өйткені осы әсіресе қаңтар оқиғаларынан кейін, осы істерінен кейін Тоқаевтың позициясы өте көтерілді. Я айтып тұрмын, Тоқаевтың рейтингі қазір просто космический. Яғни ол өз позициясын нығайтты. Ну, чисто политически грамотно работают пацаны. Вообще претензий нет. Конечно, конкурентов нет. Как ты сам с собой конкурируешь. Бізде балама таңдау жоқ. Да. То есть это удивительно, как смотреть, как они сами с собой конкурируют. Өздерімен қуып жүреді, лағып бір. Сол одна власть, которая между собой что-то делает, что-то пытается делать. Бізде қазір ескі билік пен жаңа билік деген тенденция бар. Енді ескі билік ол түсінікті. 30 жыл бойы бір адам басқарды, оның билігін біз білеміз. Ал жаңа билік тенденциясы ол жаңағы Тоқаевты. Көп енді ойлайды ғой, қазір Тоқаев Назарбаевтан ажырады. Тоқаев 2019 жылы Назарбаевпен ғана ассоциация болды Тоқаев дегенде. Ал қазір олай емес деп. Қазір Тоқаев саяси мықты орнын бекіткен біздің президент дейді. Енді қараңыз, Назарбаевтың дәурені толығымен кетті деп айта аламыз ба? Жаңа билік ескі биліктен шығып тұр ғой. Бірақ ол ажырады ма одан? Именно Назарбаевтың дәуірі бітті деп айтуға болады толықтай. Өйткені уже, когда ты говоришь про эту ситуацию, ты неосознанно говоришь. Вот во времена Назарбаева это неосознанно уже. Понятно, что с Назарбаевым все закончено, но я не могу понять, как вообще мы можем строить новый Казахстан, когда просто вот каждый день льются данные о том, что вот Назарбаев, там есть активы. Вот столько $1 миллион он туда вывел, столько $1 миллион туда вывел. У меня вот ролик есть на канале, который Азаттық же делает, по сути, это расследование. То, что вот Алматы областындағы их владение, по всему миру там владение есть. Я сегодня с другом еду, он говорит, вот говорят то, что вот это принадлежит там типа Самату Абишу, вот это типа Дариге Назарбаеву. Я не понимаю, как мы можем это, вот все понимают о том, что это неадекватно. Ну, нормально живем. Қалай ол? 30 жыл бойы үндемедік қой. Ну, қазірде, получается, үндемей келе жатырмық қой негізі. Потому что все, Назарбаев айтты, мен пенсионермін. Мен уже 2010 жылдан бері демалып жүрмін. Деп. И как они могут говорить о том, что нет какого-то конфликта, но когда Дариги Назарбаева в парламенте уже нет. Да? Из семьи никого не видно.
Да, Тимур Кулебаев там сегодня какие свои активы распродает. Выходят из топ-менеджмента национальных компаний. Яғни егер екі клан қақтығысы болмаса, олар өз орындарын сақтап қалушы еді. Әрине, иә. Енді мысалы қараңыз, сіз жаңа Қазақстанда тұрып жатырмын деген сезім бар ма сізде? Дәл бүгін? Жақсы сұрақ негізі. Жақсы сұрақ. Маған да көбі қояды екен. Бар ма менде ондай ой? Негізі бар. По сути, да, потому что многие люди осмелели, это хорошо. Многие сферы, которые молчали, начали говорить, это хорошо. Многие начали предлагать свои инициативы. Это в любом случае был большой буст для нашего общества. Это 100% это я поддерживаю. Это хорошо было. Потому что, да, любая стряска, она же помогает. Но опять-таки у нас такие же моменты были. Жаңаөзен, президентские выборы, Жаңаөзенге дейін я сол президентские выборы, арасында еще жер митингтары. То есть это даже можно проследить просто то, что вот как политическая активность народа падает, потом қайтадан толады, жарылады бір зат, опять падает, опять жарылады. То есть это цикличная, тема. Келесі митинг 2026-та болады. Уақыт аралығын санап қойдыңыз ба? Иә, 2026-та. Болмасын деп үміттенейік. Болса да бейбіт шерулер болсын. Бейбіт шерулер. Алматыда мысалы уже қанша митинг был против Акима. Досаевқа қарсы, да, сосын за выборы Акимов, потом Болат Абилов шықты, это 40 күн. Да. Және де 26 күні будет митинг за чистый воздух в Алмате. То есть алматинскую теперь активность не остановить никак. 8 наурыз күні әйелдер шеруі болады. Айтпақшы, міне айтып жатсыз ғой, енді алматылықтарды тоқтату қиын деп. Жалпы енді ел бойынша да митингтер көп болатын шығар, бірақ осы митингтер қаңтар оқиғасына дейін болған митингтерден айырмашылығы бар ма? Қазір болып жатқан ба? Мүлдем айырмашылығы жоқ. Неге? Бізге митинг туралы заң жүзеге асырыла ма? Жоқ, асырылмайды, өйткені по-любому сказали же, типа, уведомительный характер. Уведомление как работает? Ты просто, не знаю, там, в Акима звонишь, мен, ертең митингқа шығамын, все, давай. Жоқ, оларда жоқ, сен ертең шықпайсың. Өйткені ол көшеде жөндеу болып жатыр. Да, жөндеу болып жатыр. Или, мысалы, уведомление, когда не принимают, говорят, хорошо, мы разрешаем вам. Тоже какая-то нелогичность. Но митинги не отличаются ничем. Я был на митинге против Досаева, и сол баяғы біздің шалдар, 60 жастағы, 70 жастағы, Назарбаев орлықшы, Тоқаев орлықшы, кетсін. То есть эти митинги, я на них смотрю, мне уже жалко смотреть на эти митинги, они не работают. Количество людей на митингах сколько там? 200, 300, 400, 2 миллионный город Алматы. Опять-таки митинг говорит о том, что народ аполитичен. Уже большинству после этих ситуаций важнее их безопасность, сидеть дома, все окей, главное мы живы. Так что государство сработало отлично. Если бы я сейчас работал бы там где-то, я бы гордился бы своей работой. Ал негізі бізде митингтер қашан жұмыс жасай бастайды? Қашан біз үйренеміз митинг жасауды? Ұйымдастыруды? Вот когда начнут слушать, когда после митинга начнутся действия, я имею в виду, власть прислушается, окей, так, сендер былайтындар, біз оны жасаймыз десе. Или у нас, если был бы закон о петициях, например, если там набрали 20 тысяч подписей, 30, 40, 50 тысяч, как в других странах. Мысалы, вроде бы в Великобритании петиция 50 мың жинаса, 50 мың қол, оны парламент берет на рассмотрение. И они рассматривают прям заседание, да, как так вот наш народ, хочет вот так, что мы будем делать, принимать решение. У нас-то ничего не работает. Митинг шықты ничего по сути. Нәтижесіз. Нәтижесіз. Ал нәтижелі болу үшін мүмкін бір ғана талаппен шығу керек шығар. Мысалы, күнде митинг бола берсін. Бірақ мысалы, бір митингке шықтым, бір ғана талабында айт. Ол орындалмағанша келесіге көшпе. Мой митинг, я понял, как работают митинги. Я понял, как работают протесты.
Для того, чтобы они сработали, ты должен быть в информационном пространстве всегда с одной повесткой. Да, вот, да, ты права. То есть вот каждую неделю мы собираемся, вот где это, Шохан Валихановтың несінде вроде, памятник Алматыда. Каждую неделю собираемся, и мы требуем одно. Митинг мы должны превратить в культуру. То есть это не так, что сен шығып, там, бәрін айқайлап, бір-бәле. Нет, туда приходят музыканты, кто-то там на гитаре поиграл, стендап-комики шутят там про президента. У меня была идея такой митинг организовать, но сейчас неделю назад у меня был такой митинг, я там алматинский уже там диджейлармен, короче, рэперлармен, сөйлесіп, давайте, пацаны, организуем митинг, короче. Так, то, что вот ты выступаешь, ты там спел что-нибудь, после этого, например, вышел какой-то спикер и сказал свое мнение насчет ситуации, в которой мы собрались. Потом ты уходишь, там диджейский сет, там хот-доги готовят, то есть омолодить митинг. То есть сделать его интересным, чтобы чтобы молодежи было интересно. Да. Өйткені я митингте болдым ғой, но Досаевқа қарсы. Мне самому мерзко там стоять, ну то есть мне неинтересно это. 60-70 жастағы, 50 жастағы шалдар шығады. Конечно, против ничего не имею. Рахмет сіздерге. Вы пытались, вы пытаетесь, но это уже не работает. Сейчас мир другой. Интернет, молодежь вашими криками о том, что вам плохо, уже не привлечь. Надо через entertainment предлагать. Жаңа формат ұсыну керек. Жаңа формат, да, митинг, концерт, кайф қой просто. Я в своей голове представляю, блин. И молодежь, понятно, то, что вначале она будет приходить не из-за повестки дня, а из-за того, что выступает их там любимый артист, либо любимый диджей, любимый стендап-комик там, и так далее. Но в любом случае они же будут слушать одним ухом, что происходит, и потихоньку, окей. Я вчера была на митинге, там такой прикольный концерт был. А про что митинг все? Ну, про вот это. Надо вот так делать, да. И каждый аптасайын саптыру. Вот тогда можно сказать, что молодежь можно привлекать к политике потихоньку. Жаңа айттық қой, Санжар Боқаев өзінің партиясын құрды намыс. Сіз 2019 жылы айттыңыз ғой, партия құрам деп. Менде мүлдем қазір желание жоқ партия құруға, шын айтсам. Я вообще готов вступить даже в партию Санжара Бухаева и помочь ему со своей стороны. Какие у меня ресурсы есть, почему нет. Потому что Санжар Бухаев, смотрю на него, я в него верю. Мне кажется, он говорит правду. И... Айтпақшы, ол саяси реформалар жарияланбай тұрып, бәрін қалған оппозиционерлердің алдын орап кеткен сияқты, иә? Бәрінен бұрын жариялады. Қазір міне партия құрам деп. Но Санжар Букаев же был активен и до этого, то есть он боролся с утильсбором. Главное, что в его списке, да, это же утильсбор. И я вижу, как он сейчас активен в социальных сетях. У него еще вроде бы очень хорошее образование, он Колумбийский университет заканчивал, еще что-то. Но он тоже работал в нашей системе, по идее. Но он ее часто критиковал. Надо чуть глубже мне изучить Санжара Букаева. Но, в принципе, сейчас я готов поддержать Санжара Букаева. Почему нет? А насчет своей темы, во-первых, я понимаю то, что у меня была идея в начале года, в конце года, до событий, да, в декабре я изучал, метавселенную. Как она будет развиваться, куда она идет. Я понял, что мы, оказывается, уже живем в метавселенной. То есть я, например, существую больше не физически, я больше существую в интернете. Меня знают люди в интернете. Мало кто знает меня лично, если сравнить с тем количеством людей, которые меня смотрят. Я понимаю то, что метавселенная — это будущее. И у меня была идея, создать мета-Казахстан. Как раз-таки Digital Казахстан, где мы сами именно в интернете, это очень близко к идее Санжара Букаева, то, что он говорит, у нас цифровая партия. Цифровая партия. Потому что до этого были статьи, то, что уже через 100, через 200 лет уже не будет нужен парламент. Потому что, по сути, парламент — это не есть демократия. Это якобы демократия, потому что там твои представители решают за тебя. А настоящая демократия — это же когда каждый человек голосует. То есть какой-то законопроект на общество вывозят через 100 лет, например. И люди, которые заинтересованы в этом законопроекте, они отдают свой голос, например, через ЕГУВ, да, через своего цифрового двойника, который в метавселенной живет. Сонда идея была,
И это, да, это правильно. И Казахстан, в принципе, может стать первой страной, которая может вот, именно в цифровизации демократию построить. Это было прикольно. Көреміз алдағы уақытта қалай болатынын. Ал негізі біз сын көп айтамыз ғой, әсіресе сіз өз арнаңызда сын айтуға, билікке әсіресе сын айтасыз. Мынандай жағдай болса, мысалы сізге Нұр Отанның хатшысы не болмаса Нұр Отан бюро мүшесі болуға ұсыныс жасаса. Тіпті Нұр Отан емес, бір үлкен лауазымды берсе мемлекеттік қызметтен. Және айтсам, міне, Мұрат, сен енді жастардың мүддесін қорғайсың биліктен. Ең алдымен қандай жолдарды таңдайсыз, не жасайсыз? Ну, во-первых, я не компетентен. Неге? Это факт. Ну, потому что я еще не работал в таких местах. Для того, чтобы я понимаю, что мне предлагать такую должность, это идиотизм будет. А для того, чтобы мне предложить должность, я сперва должен поработать, типа годик-два, посмотреть, что да как, что устроено, а потом уже я могу предлагать какие-то решения. Жастардың мүддесін қорғауға біздің елде қандай шаралар қолдану керек? Жастардың мүддесін қорғауға я бы в любом случае сделал большой акцент именно на образование, потому что сейчас я учился в 123-й школе имени Қожа Ахмета Яссауи в Алмате, Ақсайда, қаланың шет жағында, короче, спальный район. И сейчас, смотря на ребят, которые, например, окончили физмат, которые окончили там КТЛ, которые окончили Назарбаевскую интеллектуальную школу, я понимаю то, что у нас было абсолютно разные условия развития. То есть я, возможно, благодаря своей какой-то любознательности начал там читать, что-то развиваться, пытаться, короче. Но не все люди такие. Я понимаю то, что вот кто закончил там обычную среднестатистическую школу и кто окончил там физмат, КТЛ и НИШ, это абсолютно разные люди. Эти люди уже конкурентоспособны, они могут что-то сделать, они поступают там за рубеж, по желанию возвращаются в Казахстан и что-то делают, да. Но, наверное, мүмкіндік жоқ уже изначально. Ты поступаешь в школу какую-то, и ты уже сталкиваешься с несправедливостью, потому что ты получаешь плохое образование. А тут некоторое количество людей получает хорошее образование. Вот в этом главная проблема. Я до этого вообще про это особо не задумывался, но вот соңғы кездерде, когда я начал вот близко уже общаться с ребятами, там, с программистами, которые там вот, окончили хорошие школы, хорошие вузы, я начал понимать то, что да. И вот мой друг сказал одну мысль, типа должны быть равные возможности, но эти равные возможности дадут разные результаты. То есть есть там условный Жанибек, да? Нам дали равные возможности. Но ладно, Жанибек оказался чуточку умнее меня. Иначе он покажет другие результаты, он пойдет дальше. Но мне дали нормальную базу, я на своем уровне буду дальше, короче, двигаться. А у нас просто вот возможности непонятно как распределены. Сол образование болса күшті болушы еді. Демек, ең бастысы білім саласын ең алдымен жөндеу керек. Митингқа шығайық бар. Бүгін? Астана жиналыңдар деп. Астанада очень много этих, да? У нас в Алмате баклажанчики называют. Как эти? Үш адам жүреді ғой. Иә, көп. Солдаттар, да. Көп бізде. Я за километр 5, наверное, увидел, получается 15. Дубленкамен жүріп, беттері қып-қызыл, суық там. Аяйсың бірақ. Да, на них смотришь, ну, то есть ты не чувствуешь себя защищен, тебе их жалко, типа, бауырым жүрші, чай ішші. Жаңағы неге оралайыншы, митинг туралы сұрағанда Болат Абилов шықты ғой жақында. Мысалы, Болат Абилов, Мамай, Қосанов, олардың бәрі биліктің жобалары деген халық арасында ой жүр. Осымен келісесіз бе? Жалпы көзқарасыңыз қандай? Мысалы, жеке мысалы Мамайды алып қарасақ, сіздің көзқарасыңыз қандай? У него вообще нет никакой силы в Казахстане, это факт. Посмотрите на... Сейчас развит интернет, правильно? Его страничка демократические партии, там 2000 подписчиков. 2000 подписчиков у одного из главных оппозиционеров Казахстана. Ну все, про него говорить смысла нет, потому что, ну все, сен ары қарай жасай алмайсың жұмысты, по сути. Ничего личного против не имею, но я говорю то, что я вижу. Да. Не көріп жүрміз соның нәтижесін. То есть сейчас самое главное
для политиков современных использовать инструменты, какие есть. В Казахстане главный инструмент сейчас это интернет. То, с чем еще наше государство не умеет работать. И именно интернет должен использовать. Вот Навальный, например. Недавно посмотрел документалку про Навального. Это, я считаю, вот самый лучший пример, как использовать социальные сети для того, чтобы добиваться своих целей. У нас нет таких ребят. Казахстандық Навальный жоқ бізде. Вот кто у нас очень хорошо использует социальные сети, так это Марғұлан Сейсенбай. Вот социальные сети, конечно, он использует грамотно. У него везде очень много подписчиков. И если он захочет стать президентом, если там будет, это вообще легко будет организовать. Потому что у него уже есть огромная электоральная база. Я менде бағана президенттікке балама біреу бар ма дегенде Марғұлан Сейсенбайды айтқым келді сұрауға. Да, өйткені Марғұлан Сейсенбай Украинада Саакашвилимен бірге Украинаның реформаларын жасап жүрген адам ғой. Неге Қазақстан үкіметі оған мүмкіндік да, бермейді? просто позвать. Он же был очень политактивным в 2000 каком году, не помню, 19, 20, 21, ну, когда он только начинал. Потом он сказал: друзья, все, я ухожу в бизнес, опять что-то я чувствую давление в мою сторону. Вот. Так что Жанболат Мамай молодец, типа, развивает демократию, митингқа шығып тұрады, там 100 адам болып, 50 адам болып. Но надо чуть-чуть, не знаю, нанять людей, что ли. Вот, может, смотря на него, я понимаю, может, либо он не понимает, как работает, либо если вот ваша теория верна, то, что он там аффилированный властью чувак, значит он просто... Мен теориям без. Ну, теория большинства, да. Теория не большинства, теория, которая существует в информационном поле, да. Интернет деген. Подарок қой, подарок. Сол подарок неге жасамайды, соны ұқпаймын. Даже вот Аблязов, например. Қолданып жатыр ғой енді. Вот Аблязов, вот моя оценка Аблязова как политика. Если бы были реальные выборы, то он бы не смог бы стать президентом, потому что у него нет харизмы. На него смотреть неприятно, его слушать не хочу я. То есть понятно то, что он говорит, грамотные вещи. Аблязов это крутой чувак, который работает на бэке, типа крутой министр. Жұмыс беріп қойсын, он такой, давай, жұмыс істеп отыратын адам сияқты, да? А чтобы он там бүйтіп, бір қолмен бүйтіп, фрут нинджа ойнап отырған сияқты. Сөйлеген солай ғой. То есть политика это в любом случае, это же игра. Там актерское мастерство, харизма, все играет роль. Ну и как ведет уже, Мухтар Аблязов, понятно, уже в последнее время он уже чуть-чуть шашады тоже. Например, он Мади Ахметов бар ғой, менің любимый жаным ше. Сәлем. Да. Мен, кстати, Мадиді шақырдым, сұхбатқа ол маған келіскен жоқ. Неге келіспеді? Білмеймін неге. Мен сізге не істегенін білмеймін. Ладно. И распространила же дезинформация, то, что Мади Ахметов предложил поставить памятник Токаеву. Это дезинформация, понятно. То есть я на нее посмотрел, думаю, ну точно өтірік деп. Бірақ көп сен да? Бір-екі минут факт-чек, да, өтірік. Мухтар Аблязов берет себе на страничку. Типа вот так, короче, молодой депутат. Я думаю, бля, Муха, братан, ты же главный оппозиционер страны. Главный. Как ты можешь ну так дезинфу кидать? Ну понятно, что адамдардың бәрі сеніп қалды. Мади Ахметов. Я вообще сейчас думаю, что Мади Ахметовтың өзінің несі бар деп. Фабрика ботов. Нұрсұлтановская. Потому что сейчас я вижу в социальных сетях, то, что как будто бы они пытаются в интернете выровнять его репутацию. Что-то там тиктоктар шығып жатыр, қыздар, это мой краш, бір-бәле деп, музыкальный монтаж жасайды ғой. Суреттері бүйтіп, деп. Білмеймін, ондайды көрген жоқ. Мен көбінесе керісінше Мәдиді жамандайтын мемдарды көрдім. Жаман емес, енді шындықты айтатын мемдер ма? Мүмкін. Солай. Сол біздің оппозиционерлер айтып тұрмын, қазіргі оппозиционерлер, которые заявляют, что они оппозиционеры, у них нет будущего. Сейчас начнут появляться ребята. Сейчас начнут появляться ребята, которые понимают, как это все работает.
вот жаңағы айтқан Санжар Боқаевтың партиясы, Марғұлан Сейсенбай және қасындағы там Мұхтар Жакишев бар, Джохар Утебеков бар, тағы бар ішінде, Арман Шорай. Вот солардың инициативасы қызық. Өйткені я вижу, как они работают, они четко понимают, как все надо грамотно, красиво сделать. Ал жалпы жеке өзінің Тоқаевқа көзқарасын қандай? Тоқаев Назарбаевтан артық па? Честно скажу, я ему симпатизировал и наверняка даже симпатизирую. Опять-таки, я ему симпатизирую, типа, я задумался, вот айтады ғой, бестілі біледі деп ше. Ну и что, по сути, бестілі білген? Это как-то вот влияет на то, какой он человек. То есть, если ты знаешь 5 языков, это тебя априори делает умнее, мудрее или что? В любом случае, из-за того, что он был... да. Но опять-таки, он конституционно не может быть президентом. Если так посмотреть, если конституция сенет болса, өйткені сен президент болу үшін 20 жыл бойы Қазақстанда тұру керексің, да, и 15 жыл бойы подряд госслужбада болу керексің. Я тогда делал небольшой факт-чек, өйткені бәріміз айтамыз ғой, вот Тоқаев ООНның заместитель генсека, директор Женеве болды деп ше. Но нет ни одной информации, что он там делал. Что он там делал, по факту? Вот. И это говорит о том, что мы, как народ, мы тоже думаем очень поверхностно. Вот мы просто информацию говорим, вот, мне, жұмыс істедім мына жерде. Бірақ не істеді, какие инициативы выдвигал, что он там предлагал. Но я зашел на сайт ООН, я почитал его стейтменты. Он, короче, не жазып тұрады арасында, өзінің ойын, комментарий беріп тұрады. Он поздравлял народ Казахстана с независимостью. И он поздравлял не так, то, что он часть этого народа, он поздравлял от организации, короче, вот. Прикольно? Вот. И, в принципе, Тоқаев интеллигент, қой, көрініп тұр ғой. Интеллигентный человек. Дипломат болғасын көп ұнататын сияқты. Дипломат болған сонда, но мне не нравится то, что когда он читает обращение к народу, там нет эмоций. Міне харизма демекші, жаңа айтқым келді. Кешегі интервьюде менің байқағаным суфлерға қарай, ол кісі көзі суфлерда. Мен бүгін естідім суфлер болды деп. Суфлердан оқып тұрды, и ешқандай эмоция жоқ, сезім жоқ. Мысалы 90-шы жылдардағы Назарбаевтың шыққан видеоларын қарасақ, ол жерде енді білмеймін, ол кісінің харизмасымен бәрін алып кетеді ғой. Мысалы, ол кезде сенесің да, бірдеңе білмеймін, мен бала кезімде Назарбаевты күшті жақсы көрдім. Өйткені ол теледидарда шықса, атамыз сөйлеп жатыр, анда эмоция, сезім, халыққа деген бір сүйіспеншілік бар сияқты болды. Ал кешегі мысалы сұхбатта өте суық. Біріншіден мен ұнатпағаным қазақ тілден бірінші беру керек еді, содан кейін орыс тілінде. Біз Қазақстан емес пе, мемлекеттік тіліміз қазақ тілінде, бірінші қазақ тілінде бермеді. Ол сауал. Екіншіден харизма жоқ, жай ғана оқып отырды, ешқандай сезім. Здесь это можно легко объяснить тем, что Тоқаев не так владеет казахским, как русским языком. Я думаю, в этом проблема. Но он суфлер, почему смотрит? Жоқ, ондай болса неге брифинг жасамады ең алдында? Орыс тілінде интервью емес, бірнеше журналисті жинаңыз да, қазақ тілінде жауап беріңіз, орыс тілінде жауап беріңіз. Бірақ орыс тілді интервьюсінде нормально отты, күліп. Но опять-таки, сколько времени прошло? Наверняка это вот уже мой эгоизм, то, что я всего хочу быстро сейчас. Мүмкін. Прошло сколько? Месяц? Месяц прошел всего лишь, да? Бір айдан сәл асты. Да, с комендантского часа месяц прошел, получается. Бір ай ғана өтті ғой. А я у Тоқаева требую, чтобы он все сейчас сделал, да? Прости, брат. Жоқ, уақыт керек, әрине, уақыт керек. Да, мысалы Назарбаевтың активтарын қайтару үшін қанша уақыт керек, айтыңдаршы. Қанша уақыт керек сендерге? 1 жыл ма, 2 жыл ма, 1 ай ма? Вот просто вот сол болмай тұрып, я не понимаю, неге, қалай жаңа Қазақстан без этого? Как без возвращения активов в нашу страну? Как это можно построить новый Казахстан? Халық оны кешіруге дайын емес. Кімді? Активтердің қайтарылмауын. Сол ғой. Еще көбісі, я понял, что Қазақстанда көбісі Астана Нұр-Сұлтан дейді.
Мен Астана деймін, өйткені мен 18-ші жылы Астанаға арман қуып келдім. Сол себепті Астана деймін. Бірақ білмеймін, Нұрсұлтан деп жатады, менің ортамда көп Астана дейді. Сіздер Астана дейсіздер ме, Нұрсұлтан дейсіздер ме? Астана. Өйткені біз бәріміз бұрын мұндамыз, бұрыннан бері. Егер біз жоқ, бұл даже бұрындықтан емес, это неадекватно же называть город, правильно? Қалай жинаған кезде сол кезде қатты Тоқаевқа просто обманул меня. Ну, хотя я за Косанова голосовал, в любом случае. Ну вот, как можно вот с одной стороны, это уже другая мысль, да? Вот верить в Токаева, то, что он сейчас все изменит, все будет круто, когда он 2 года назад переименовал столицу. Первый день своего президентства переименовал столицу. И до этих событий в каждом своем обращении очень тепло отзывался Назарбаев. То есть благодаря нашей политике Елбасы, благодаря политике первого президента. Қалай ол адам өзгеріп кетеді мысалы? Өйткені ол сол системадан шықты ғой. Назарбаев өз орнына қалдырды. Бірден Назарбаевқа қарсы шыға алмайды ғой. Даже вот қалдырды деген тема для... Я просто в своей голове как будто живу в стране первого мира, где цветет демократия, права человека и так далее. И сол призмадан қарасаң, преемник оставил деген ой просто вот миға кірмейді, да? В любом случае, да, Токаевқа уақыт беру керек. Да и кто мы такие, чтобы он слушал нас, да? Мы же простой народ. Біз Қазақстанның халқымыз ғой, бізді тыңдау керек. Сол слишком үлкен разрыв. И ол разрывты білмеймін. Жақында сіз ТДФА жобасына қатыстыңыз, жүргізуші болдыңыз, барлық Қазақстанды аралап шықтыңыз. Енді өңірлерде қандай проблемаларға баса назар аудардыңыз? Во-первых, я не во всем Казахстане был, потому что после юга я заболел. Я думал, что я заболел коронавирусом, но я сдал ПЦР, но он был отрицательный, но мне было плохо, короче. Получается, я пропустил Восток, я пропустил Центральный Казахстан, потом я уже на севере подключился. Вот. Болған өңірлер бойынша? Так, самый бедный у нас юг, это же. Вот на юге я прям был очень сильно заряженный. Я искал проблемы, ездили по проблемным местам. Но самая главная проблема — это низкие заработные платы в Казахстане. Я понимаю то, что вот iPhone, например, да, 13 возьмем, стоит там 500 тысяч тенге, окей. И чтобы купить iPhone, который доступен развитым странам, просто вот так, как они каждый год меняют, они воспринимают это как вещь. Да, это без iPhone олсат, мен iPhone май. Қарайсам, брат, қараш, iPhone 13 қой, көрейінші, базар. Еще бәлен жылға аласың. Да. 15 жылға инвестиция ғой iPhone алсаң, пока батарейкасы уже өліп, бүйтіп, өліп атқанша. А там они берут, каждый год меняют просто трейдингмен алып атады, короче. И бізге, мысалы, минимальный зарплатамен сен iPhone алу үшін, қанша сен 11 жыл жинау керексің бақшаны. Ну, имею в виду 40... Кетірмей. Да, кетірмей, просто 60 мың теңгеден, қазір уже 60 мың теңге ғой, 1 жыл жинау керексің. Я не понимаю, бізде просто вот своего производства нет. Ладно, бізде өзіміздің жайфонымыз болса, казахстанское производство, жайфон на базе Android 40 мың теңге тұрады. Тогда можно было говорить, окей. Но мы сильно зависим от технологий всего мира. И от этого мы страдаем. Но опять-таки у нас экономика не развивается, то 60% экономики контролирует государство. У нас просто нет свободных денег, которые могли бы вот уйти к народу. Ең бастысы сол заработные платы. Я не понимаю, как люди живут там 100 мың теңгеге, 150 мың теңгеге. Негізгі мақсаты қандай болды? Көрсету ме, жоқ әлде сол мәселелерді, мысалы жергілікті орган, ертең мысалы сіз көрсеттіңіз, мысалы Павлодардағы проблеманы. Павлодар әкімшілігі ол проблеманы сіздер кеткеннен кейін шешті ме? Ең басты мақсат, менің мақсатым, Қазақстанды аралап, өз көзімен көру, халық қалай өмір сүріп жатқанын. Это моя цель была, для меня лично. А, конечно, общая цель была это, да, осветить, показать, потому что мы понимаем то, что, кто мы такие, да, по сути, мы же блогеры. Айтсаң өзгертпейді ол, халық, мысалы, 10 мың адам шығып тұрып өзгерт деген затты өзгертпегенде, бір
біреуінде 800 мың, біреуінде 300 мың адам бар адамды тыңдайды дейсіз ба? Жоқ, конечно. Главное было показать, осветить, как вообще регион живет. Потому что мы живем в Алмате, и мы не понимаем, что происходит в других этих регионах, потому что информационное пространство забито Алматой. Алматыда не болды или Астанада бір зат болды, сол екеуі просто вот новостида доминирует. Жезқазғанда не болып жатыр, кім біледі? Жезқазғанда адам қалды ма? Не істеп жатсыңдар деп. Семейде не болып жатыр мысалы? Мысалы, семейдің проблемасы, барлық жерде проблемаларды көрсеттіңіз ғой. Енді ол мәселелер қазір шешілді ме жергілікті органмен? Какие-то минимальные вещи, наверное. Аз. В общем, нет. Және осындай сұрақ, сізді көбі популист деп жатады, дәл осы Твиттерде. Ага. Неге? Популист для чего? То есть? Білмеймін, енді жұрттың баласы популист. Оған біз сенбейміз. Сізді де мүмкін үкіметтің жобасы деп ойлайтын шығар. Мен оларға маған сендер деп просто айтып отырмын ба? Просто я вот не понимаю людей. Просто вот люди, которые засунули свой язык в жопу и молчат, когда их на улице спросят их мнение, типа, ой, я боюсь, я так боюсь, ты такой смелый, дейді адамдар ғой, короче, примерно. Бірақ интернетте қорқпайды ғой. Сол интернетте қорқпайды? Нет, они даже интернеттен қорқады. Ну, я имею в виду какую-то правду написать. В принципе, мало я таких людей встречал, которые мне так что-то говорили. Но, в принципе, это их мнение, я их не осуждаю. Но, опять-таки, друзья, я был практически во всем Казахстане, и наши люди боятся говорить хоть какое-то слово не просто про власть, про своего работодателя, потому что все боятся то, что их уволят, то, что их посадят и так далее. И я считаю, то, что я просто своим примером показываю то, что надо говорить, можно говорить, используя свободу слова. Если вы считаете это популизмом, то я хочу, чтобы таких популистов становилось все больше и больше в стране, по идее. Әсіресе қазір бізде сөз еркіндігі бар, сол себепті айтуларыңызға болады. Сейчас уже примерно менің жұмысымды бәрі алып алды ғой. Так что я буду рад, в принципе, если все начнут говорить, станет максимальная свобода слова, и все станет прозрачно, я буду рад. Саясатқа қызықпайтын жастарға кеңес берсеңіз, қалай оларды біз тарта аламыз? Жаңағы митингпен айтқан идея өте керемет идея негізі. Және де мысалы саясатпен қызықпайтын адамды күшпен ешқалай тарта алмайсың. Ол ең бастысы өзінің бір қызығушылығы туу керек та, миында, жүрегінде. Қалай болатын өте қиын. Жоқ, енді мысалы көбісі мен патриотпын, мен Қазақстанның патриотымын деп айғайлап жатады ғой. Бірақ патриот деген енді елдің болашағын ойлайтын адам. Елдің болашағын ойлайтын болса, ол неге саясатқа қызықпайды? Жоқ, бізде патриотизм деген кішкене по-другому уже воспринимается. Это же слепая вера, слепая любовь в свою страну. Мен Қазақстанды жақсы көремін. Мен Қазақстан, қазақтар алға деп. Патриотизм это вообще другое же. Это то, что ты вот думаешь о будущем своей страны и делаешь что-то, говоришь о чем-то для того, чтобы это будущее было лучше. А не так на проблемы глаза закрывать и говорить, Қазақстан күшті мемлекет деп. Сұрақтарым таусылды. Әзірге сұхбатқа келгеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермен, бүгін менде қонақта болған жұрттың баласы Мұрат Данияр және жүргізуші мен Шолпан Сағадат. Келесі көріскенше.